Ұлыбритания мен Қазақстанның өзара қарым-қатынасы жыл өткен сайын дамып келеді. Еуропалық алдыңғы қатарлы мемлекеттің сақа саясаткерлері ұлы дала елінің келешегіне сеніммен қарайды. Лондондық тілшіміз Ғалымжан Қараманұлы Қазақстанның Ұлыбританиядағы елшілігі және біздің мемлекетпен байланыс жөніндегі британиялық жалпы партиялық парламент топтың ұйымдастыруымен өткен қабылдауда болып қайтқан еді. Ұлыбританияның бұрынғы сыртқы істер министрі Лейборшылар партиясының мүшесі Джек Стро ширек ғасыр уақыт ішінде екі ел арасында сенімді әріптестік байланыс орнағанын айтады. Қос мемлекет те қарым-қатынастың жоғары саяси деңгейде өрбуіне мүдделі. Дипломатиялық қарым-қатынас қарапайым қадамдардан басталды. Кейін олар қарқын алды. Нәтижесінде сауда-экономикалық, ғылыми-техникалық және мәдени ынтымақтастық бойынша үкіметаралық комиссиялар құрылды. Сыртқы істер министрлері және Қазақстанмен қарым-қатынас жөніндегі жалпы партиялық парламенттік топ деңгейінде екі жақты стратегиялық диалогқа жол ашылды. Ұлыбритания сыртқы істер министрінің орынбасары сэр Алан Данканның айтуынша, Британияның бұрынғы премьер-министрі Дэвид Кэмеронның Қазақстанға, ал президент Нұрсұлтан Назарбаевтың Тұманды Альбионға ресми сапарлары екі жақты байланыстардың дұрыс бағытта өрбіп дамығандығының белгісі. Менің ойымша біздің байланысымыз нығайып жатыр. Ұлыбритания мен Қазақстан экономикалық қана емес саяси тұрғыда да тығыз қарым-қатынас орнатқан. Сіздер Біріккен Ұлттар Ұйымы қауіпсіздік кеңесінің тұрақты емес мүшесіздер. Яғни, біз халықаралық аренада да тілеулеспіз. Британиялық парламент жалпы партиялық тобы төрағасының орынбасары Лордтар палатасының мүшесі Лорд Мухаммед Итлаф Шейх болса, тәуелсіздік жылдары президент Нұрсұлтан Назарбаев басшылығының арқасында жеткен жетістіктерді ерекше атап өтті. Сіздердің президенттеріңіз ұлы тұлға. Брекситтен кейін біз сіздермен тығыз қарым-қатынас орнатуға мүдделіміз. Еуроодақтан бір қадам алшақтағаннан соң бизнес байланыстар орнату үшін Қазақстан секілді мемлекеттермен жақындаса түсеміз деп ойлаймын. Және бұл үлкен мүмкіндіктерге жол ашпақ. Қазақстанның Ұлыбританиядағы елшісі Ерлан Адырысов өз кезегінде екі жақты сауда-экономикалық байланыстардың қарқыны артқанын айрықша атап өтті. Ұлыбритания Қазақстан экономикасына инвестиция тарту бойынша 6-шы орында болса, біздің ел Британиямен екі жақты сауда мен инвестицияны арттыратын басымдыққа ие мемлекеттердің қатарына енеді. Сондай-ақ британиялық саясаткерлер жаһандық деңгейдегі Экспо 2017 халықаралық мамандандырылған көрмесіне қатысу Ұлыбритания үшін үлкен абырой екендігін де жасырмады. Бұл шара қос ел арасындағы қарым-қатынасқа жаңа серпін берді дейді олар. Олар сонымен бірге дипломатиялық байланыстардың одан әрі табысты дамуынан дәмелі. Ғалымжан Қараманұлы, Ұлыбритания, арнайы хабар 24 үшін.